Қызылқоға ауданында коронавирус инфекциясына шалдыққандар саны күн санап артып келеді. Соңғы мәліметке сай ауданның 171 тұрғыны қауіпті індеттің құрығына іліккен. Өкінішке орай COVID-19-дың кесірінен 3 науқас көз жұмды. Бүгінде ауданда эпидахуалы ұшығып барады. Қауіпті індет Миялы ауылдық округінде өршіп тұр. Аталған елді мекеннің 112 тұрғыны індеттің ілмегіне ілікті. Жағдайға байланысты аудандық ауруханада вирусқа шалдыққан тұрғындарды емдеу үшін тағы да 10 орын жасақталды. 8 адам жазылып, отбасымен қауышты. Қазіргі таңда аурухана жоспарлы науқастарға яки емдеушілерге аурухана жабық, тек жедел қызмет көрсететін салаларға да біз бөлімшемізді ашып қойдық. Оған қоса енді мына эпидемиологиялық жағдайға байланысты біз мобильдік топтар құрдық. Солардың бәрі қазір осы Миялы селосында барлық елді мекендерде солар аурухана емханаға келгізбей сол үйлерінен ем шараларын жүргізіп жатыр. Кадр тапшылығы да жығылғанға жұдырық болып тұр. Бас дәрігердің сөзінше ауруханаға ревматолог, анестезиолог, дәрігерлер ауадай қажет. Сонымен бірге жер шалғайлығына байланысты науқастарға бірінші кезекте қолданылатын таза оттегінің де уақытылы жеткізілмеуі басты мәселеге айналған. Енді бізге проблема болып отырған бұл бірінші оттегіні жеткізу, таза оттегіні. Себебі аудандан қашықта тұрамыз, жолымыз төшелген жол емес, сол себепті барлық бізге жеткізушілер бізден әкелуге бас тартып отыр. Себебі жолдарыңыз нашар, біз оған техникамызды жібере алмаймыз деп. Сол себепті ол қазір оны өзі үшімізден, яғни аудан әкімшілігінің көмегімен бұл жұмыстар атқарылып жатыр. Қазіргі таңда ауру дендеп ауруханаға түскендердің дені егде жастағы тұрғындар. Олар бүгінде 24 сағат арнайы мамандардың бақылауында болып тиісті ем қабылдауда. Бұл ең бірінші кезекте үлкен адамдарымызға оңай тиіп жатырған жоқ. Үлкен адамдарымызда ол өздерінен бұрыннан созылмалы аурулары бар науқастар. Оларға келіп мына коронавирустық инфекция жалғанған кезде одан сайын жағдайлары қиындатып жатыр. Сондықтан бірінші кезекте үйде үлкендеріміз болса, үлкендерімізді ойлау керек міндетті түрде. Сол егерде бәрін сақтасақ, барлық айтылған режимдерін бәрін орындайтын болсақ, онда барлығы да жақсы болады. Бұйыртса, бұл ауруды барлығымыз бірігіп жеңіп шығамыз. Дертке шалдыққан тұрғындарға қажетті таза оттегінің жетіспеушілігіне бейжай қарамаған жергілікті Атымтай жомарт азаматтар да қолдан келген көмегін аямай, аудандық ауруханаға 12 дана таза оттегі баллондарын алып берді. Қымбат Дайырқызы, Жанас Қожырбаев, Атырау телеарнасы, Қызылқоға ауданынан.